Достар, қайырлы күн баршаға! Біз бүгін жылдық демалысымызды аяқтап, жұмысқа шықтық. Бізде мына жерде жаңа фотоларымызды жаңартып, біраз нәрсе жасап қойдық. Мінекей, концерттерімізден үзінді. Керемет! Алдымызда бір екі концерт тұр, жігіттер дайындық бастап кеткен. Болады азан күні. Жаңа Ізгілік нұры елінің бөлшегі, Елбасы еңселі, әділ. Мына жерде біздің намыс алғыс хаттарымыз. Адал. Жігіттерге керек жазылмай қояйық. Ал мұнда біздің алғыс хаттарымыз жалғасын тауып жатыр. Мінекей. Ал мұнда біздің ұжым жайлы статьялар. Қараңыздар. Керемет емес пе? Жақсы, достар, бізбен бірге болыңыздар. Жаңа маусым жаңа жақсылықтарға, жаңа жеңістерге толы болсын. Бізбен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар.